Елімізде инновациялық жобаларды мемлекеттік қолдау шаралары ширамақ. Бұл салаға енді ғылыми және білім беру ұйымдары белсенді тартылады. Инновациялық технологиялар паркі, инновациялық кластер туралы заң жобасын мәжіліс жалпы отырысында талқылады. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен. Назарларыңызға парламент бағдарламасы. Хабарымыздан көретіндеріңіз. Білім, ғылым, өндіріс. Осы үш саланы ұштастыратын инновациялық кластер туралы заң жобасын депутаттар бірінші оқылымда мақұлдады. Биыл жалпы сомасы 46 миллиард теңге болатын инновациялық жобалар жүзеге аспақ. Бұл жайлы вице-премьер Әсет Исекешев мәлімдеді. Мәжіліс депутаттары бірінші оқылымда қараған заң жобасы отандық өнертабыстарды жүзеге асыруға тың серпін беруге бағытталған. Бұл орайда вице-премьер Әсет Исекешев инновациялық кластерді ғылым мен өндірісті ұштастыра отырып дамытамыз дейді. Ұсынылып отырған заң жобасы Америка Құрама Штаттары, Ресей, Франция, Оңтүстік Корея сияқты елдердің серпінді инновациялық технологиялар бойынша озық әлемдік тәжірибесін зерттеу негізінде әзірленді. Инновациялық технологиялар паркін қолдаудың, қаржыландырудың тың тетігі енгізілді. Осы мақсатта арнайы құрылатын қорға жер қойнауын пайдаланушылар жылдық табысының 1% аударып отыруы тиіс. Осы заң жобасы инноваторлардың жобаларын ілгері жылжыту мен венчурлық қорларды тарту үшін оларға әкімшілік рәсімдерді жеңілдету бөлігінде халықаралық шарттарға қаншалық жауап береді? Ең үздік әлемдік тәжірибені алдық. Мысалы, Корея, Франция, Америка, Ресей инновация кластердің қатысушыларына жаңа қолдау тетіктері қарастырылған, әсіресе қаржылық қолдау және әкімшілік рәсімдері жеңілдетілді. Сондықтан біз ойлаймыз, біз заң инноваторлары өте қолдау алады. Айта кетейік, қазіргі таңда Алматыдағы Алатау технологиялар паркінде 152 кәсіпорын тіркеліп, мыңнан аса маман жұмыс істеп жатыр. Биыл жалпы сомасы 46 миллиард теңге болатын инновациялық жобалар жүзеге аспақ. Алатау ПИТ-нің жұмыс басталғанына 10 жылдан астам уақыт болып қалды бүгінгі күнде. Ондаған фирмалар қазір келіп жұмыс істеп жатыр екен, нәтижесі көріне бастады. Бірақ соған баратын жолды қашан бітіресіздер? 5-6 жылға созылып кетті ғой. Бұл сауалға жауап берген министрдің айтуынша, парктің 13 гектарлық бірінші кезеңі аяқталды. Енді алдағы 2 жылда екінші кезеңін толық еңсеру көзделіп отыр. Сол кезде инфрақұрылым мәселесі де толық шешіледі, дейді Әсет Исекешев. Ал 2012 жылы инновациялық өнім ішкі жалпы өнімнің 2%-ына да жетпеген. Алайда вице-премьер инновациялық даму деңгейі жыл өткен сайын артып келетінін айтады. Былтыр еліміз 19 сатыға көтеріліп, 84-ші орынға тұрақтаған. Қазір біз 500-ден аса инновациялық идеяны іріктеп алып, мемлекеттік қолдау көрсетпекпіз. Бұл бастамасы ғана деп ойлаймыз. Инновациялық экономика пайда болғанша жыл сайын бұл көрсеткішті арттыра түсеміз. Бұдан былай инновациялық идеялар сараптамадан өткен соң ғана қаржыландырылады. Заң жобасына осындай талап енгізілді. Ал сараптама жасау қағидатын елбасы бекітеді. Бұл аталған рәсімнің маңыздылығын және де оған қатысушылардың жауапкершілігін біршама арттырады. Жаңа әріптестерім қойған сұрақтары қаржыландырудың, қаржыны игерудің ашықтығы қалай болады деген сұрақтың жауабы ретінде. Осы аталған шаралар анағұрлым перспективалы әрі серпінді жобаларды іріктеуге, сондай-ақ бөлінген қаражатты тиімді пайдалануға жәрдемдесетіне сенімдіміз. Осылайша мәжіліс депутаттары заң жобасын ілеспе түзетулерімен бірінші оқылымда мақұлдады. Мәжіліс төрағасы бұл құжатты қабылдау инновациялық кластердің негізгі бағыттары ғылымды, білім мен өндірісті интеграциялауға мүмкіндік беретінін атап өтті. Создание наукоемкой экономики. Ғылыммен ұштасқан экономиканы құруды мемлекет басшысы жақындағы жолдауында ең маңызды басымдықтардың бірі деп атап өтті. Сондықтан бүгінде жаңа өнеркәсіптік өндірістің негізінде инновация тұру үшін бизнестің, өндірістің, ғылымның әлеуетін біріктіру қажет. Бұл заң жобасы біздің елімізде жаңашыл технологияларды дамытуға арналған мемлекеттік қолдаудың тағы бір құралы. Инновациялық кластер дамыту мұнымен шектеліп қалмақ емес. Әсет Исекешев инновациялық қызмет туралы заңға жаңа түзетулер енгізіліп жатқан мәлімдеді. Онда отандық өнертапқыштарды ынталандырудың, қолдаудың тың тетіктері қаралып жатса керек. Осымен біздің бағдарламамызға бүгінгі уақыт аяқталды. Аман, сау болыңыздар.